Бизнестің жол картасы бағдарламасына тағы да өзгерістер енеді. Құжат соңғы 2 жылда 3 рет өзгерді. Бұл 4-ншісі. Оған сай елде орта бизнес пен шағын жобаларды қолдау қарқынды жүзеге асырылатын болады. Бүгін өткен үкімет отырысында бағдарламаның орындалуы жөнінде баяндаған өңірлік даму вице-министрі Қайырбек Өскенбаев осылай деді. Жаңа бизнес жобасы барларға арналған грант талаптары жеңілдетіледі. Құны 60 миллион теңгеге дейінгі жобаларды кепілдендіру тәртібі оңтайландырылады. Кәсіпкерлік пен бизнес инкубаторларға қолдау жасалып, қызмет көрсету орталықтары құрылады. Индустриалдық аймақтарды дамыту ісіне де ден қойылатын болады. Жалпы бұл бағдарлама бойынша 204 жоба кепілдендіріліп, 642 миллиард теңгенің 2861 бизнес жобасы субсидияланған. 2011 жылы 10 миллиард теңге болса, 2012 жылы 24 миллиард қосылды. Ал енді биылда сол деңгейде ақша салынып отыр. Жаңа жобаларды жаңа көзбен қарап, өйткені қандай үлесі әкеледі екен, қандай салық беріледі екен, өңірлерге қанша жұмыс орындары пайда болады екен, соны қарау мәселесі сол себеппен көмектесу керек.